Сондай-ақ президент Қасым-Жомарт Тоқаев Түркияның әділет және даму партиясы төрағасының орынбасары Бинали Йылдырымды қабылдады. Екі ел арасындағы сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыстардың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Бинали Йылдырым Түркия президенті Режеп Тайып Эрдоғанның Қасым-Жомарт Тоқаевты келер жылы Анкараға ресми сапармен келуге шақырған сәлемін жеткізді. Президент сондай-ақ есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунованы қабылдады. Пандемиямен күреске бөлінген 521 миллиард теңгенің жұмсалуына жүргізілген тексеру нәтижелеріне қанықты. Токиода өткен олимпиада ойындарының дайындығына бөлінген қаржыға жүргізілген аудит нәтижелері туралы баяндалды.